Адамдар екіге бөлінеді. Аза, есікті кермеш. Керсе не болады? Болмайды, ырым сондай ғой просто. Біреу келіп керіп кете ма мені? Микрофон. Ай, шешең. Я ана микрофон. Ай, әнәс. Месси бар ғой, таза талант қой, тума талант қой оныкі, білесің бе? Зато Криштиану таза тренировка арқасында еңбектеніп, теріліп, душқа түсіп жеткен. Айфонның камерасы мықты негізі. Жоқ, Самсунгтың зарядкасы ұзақ ұстайды айфонға қарағанда. Камерасы ше? Айтып тұрмын ғой, зарядкасы көп болады ол Самсунгта. Ларестер бар ғой, астыңа кіріп кетсе бітті ғой, қадайды ғой. Боксерлар кіргізбейді ғой, брат. Кірейін деп атады, апперкот! Мерседестің дөңгелегі бар ғой, 180 градусқа айналып бұрылады ғой, білесің бе? Зато BMW-ны түсінген адамдар айдайды. Борат бар ғой, мал негізі. Жоқ, жоқ, Борат таза мал ол. Ол хайуан ол. Ешек ол, шошқа. Шошқа, доңыз ол. Сенің жынды класстастарың. Давай, давай, ат, ат. Кел, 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 кел. Келді, келді. Апай кел. Читай. Как показано на рисунке. Родной, үзіліп қалмашы. Ал балалар, бүгін компьютермен ғимараттар салып үйренеміз. Ой, апай, оны үкімет сала алмай жатқанда біз қалай саламыз? Ей! Апай, мен айтайыншы, мен оқиыншы. Айт, айт. Өткен ай, бәрі өткен ай, өмірдің жазы мен көктем ай, сап-сары күздің кеп жеткен ай. Ай? Дилай-лай, дилай-лай-лай. Ей! Апайды білесің бе? Апай, мен айтайыншы дей берсең, сұрамайды саған. Апай, апай, мен айтайыншы, апай, апай. Апай, бір оқымашы. Біліп тұрып сұрақ қоятын роднойың. Родной, аяқ киім киіп жатсың ба? Жоқ, бля, ұшын салып тұрмын кішкене жылысын деп. Родной, күйіп қалмайын деп үрлеп жатсың ба? Жоқ, бля, қатты жақындап кетпесін деп жатырмын. Родной, темекі шегейін деп жатсың ба? Жоқ, бля, мына жерден бастап жейін деп жатырмын былай. Родной, носкиің тесіліп қалған ба? Жоқ, бля, саусағым өсіп жарып шыққан ғой ананың. Родной, душқа түсейін деп жатсың ба? Жоқ, бля, мына жерге ұзыннан төсек қойып жатайын деп жатырмын. Родной, музыка тыңдайын деп жатсың ба? Жоқ, бля, құлағым қатып қалды. Родной, ұйықтайын деп жатсың ба? Жоқ, бля, жатып көрейін деп жатырмын, ұнаса ұйықтаймын. Родной, жинап қойып жатсың ба? Жоқ, бля, ұшып кетпесін деп бастап қойып жатырмын мынаны. Мұздай ма, родной? Жоқ, бля, сұйық. Родной, ішейін деп жатсың ба? Жоқ, бля, қысқа сақтап қоямын, қыста ішемін. Шугарингке барам. А, болды, отыра кел. Қазақтың қарапайым қызы екенсің да? Что я не поняла? А, ойбай, орыс екенсің ғой. А, орыстың әбден қызы екенсің ғой, а? What? Қызсың ба өзі, а? Қаяққа барамыз? Абая Байтұрсынова. Абая Байтұрсынова, кеттік болды. Темекімді салайын. Аға, пожалуйста, темекі шекпей қоясыз ба? Ау? Ойбай, аллергияң бар ма? А, болды, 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 қойып қоямын, аға. Жоқ, аллергия емес, просто өзім жаңадан қойып жүр едім. What? Брат, ештеңе сезген жоқсың ба? Не сеземін мен? Парфюм, иіс. Брат, мен гайморитпін ғой. Мағрипаның подругасы. Бүгіннен бастап өз-өзіме уәде беремін ше, уәде беремін ше. Ертеңнен бастап диета ұстаймын, шынымен диета ұстаймын ертеңнен бастап. Алло, Мағрипош, қалайсың? Кешке Айбек хатаға шақырды ғой, албасты. Сразу я дегенсің ғой, жоқ десем трубканы тастай салайын деп тұр ғой, албасты ше. Мағрипа, сен кешке анау хатаға баратын кезде біздің үйге соқсай, қолтыққа шығатыныңды әкеле салшы, өтініш. Алло. Жоқ. Маған жігіттің ақшасы не важно. Маған жігіттің иманы болса болды, жетеді. Аска. А? Е, бритваңды бере тұршы. Не істейсің оны? Аяқтың жүнін қарасай, гамаждан бүйтіп шығып тұр ғой, албасты ше. 2 бургер, 2 пицца, 40 суши, қуырдақ бар ма сіздерде? Аха, қуырдақ қосыңыз, 2 порциясын. Сосын плов. Сен бір нәрсе жейсің ба? Блин, джинсы алу керек болып тұр. Мына жерден ары қарай өтпей жатыр ғой, джинсы енді тіземнен ары қарай өтпейді, мына сыймайды. Семіріп кеткенсің ғой енді.